Мен Рамазан айымын. Мен сабыр мен мейірім айымын. Мен Құранмын. Мен жай ғана сөреде тұру үшін түскен жоқпын. Түсініп оқу үшін, жүрекке ену үшін. Мен оқыған сайын иманың күшейеді. Мені ұмытпаға. Мен құрмамын. Мен сені жай ғана тойдыру үшін жаратылған жоқпын. Бисмиллах деп абзайсаған. Әр ауыз ашсаң, сауап. Мен сүннетпен ауыз ашу үшін берілгенмін. Алла ұстаған оразаңды қабыл етсін. Мен сумын. Бисмиллах деп ішсең, береке. Шүкір деп ішсең, сауап. Мен таспихпын. Мен қолыңда жай ғана айналу үшін емес. Мен жүрегің Алланы еске алу үшін керекпін. Әр түйірім бір зікір. Субханаллах. Альхамдулиллах. Аллаху акбар. Зікір айтқан жүрек тыныштық табады. Мен жай намазбын. Мен жерде жай ғана жату үшін төселмеймін. Мен сенің Раббыңа жақындауың үшін төселемін. Маңдайың тиген сайын жүрегің тазаратады. Сәжде құлдың ең жақын сәті. Мені ұмытпа. Намазыңды кешіктірме. Намазыңды кешіктірме. Намазыңды кешіктірме. Мені жоғалтып алмас үшін тіркеліп ал.